Дәл қазір Астанада Азия радиосы тақырыбымен халықаралық конференция өтуде. Шара Азия медиа диалогы халықаралық форумның аясында ұйымдастырылып отыр. Біздің тілшілерімізде кешеден бері осы шараның барысымен таныстырып жүр. Дәл қазір әріптесім Әсел Тұмашқызы бізбен тікелей байланысқа шықпақ. Әсел, қайырлы күн. Шараның екінші күнінде мамандар қандай тақырып төңірегінде пікір алмасып жатыр? Қайырлы күн, Әнуарбек. Я осымен екінші күн форум қатысушылары Азиядағы радионың даму тақырыбын бөлек алып қарастырып жатыр. Әрине, мәртебелі меймандар осы бүгінгі күні тек Қазақстанда ғана емес, Азиядағы радио жұмысының бүгіні келешегі жайын талқылап жатыр. Енді бүгінгі күні айтатын болсақ, аудитория жинау, қызықты бағдарламалар ұсыну секілді жұмыстарды да жан-жақты паш етілді. Бұдан бөлек радио жұмысын бәсекеге қабілетті ету мәселесі де пысықталған болатын. Өткені қазіргі уақытта радионың рейтингісіне әлеуметтік желілер тікелей әсер етіп отыр деген пікір айтылды. Бұл тек қана Қазақстанда емес, жалпы бүкіл әлемде қазір осы тақырып өзекті дейді мамандар. Енді жаңа айтып өткеніміздей, бүгін екінші күнде осы мәселелер талқыланды. Ол жайында дәл қазір менің жанымда тұрған Астана радиосының продюсері Сымбат Талғатқызы толығырақ айтып береді. Қайырлы күн. Жалпы жаңа айттық, осымен екінші күн талқылап жатырса, қандай мәселелер көтерілді? Немесе радио жұмысында осыншалықты қордаланып қалған мәселелер бар ма? Енді қордаланып қалған мәселелер дегенде, біріншіден осындай шара, халықаралық деңгейдегі шара бірінші рет өтіп жатыр. Бірінші рет өткеннен кейін шығар, мүмкін бұған көп мән беріліп жатыр қазір. Бірақ ол шараның болуы да өте орынды деп есептеймін, өйткені шынымен де осы кешеден бері талқыланып жатқан мәселелердің көбісінде тақырып бір, әртүрлі мемлекеттен келген делегациялар бар. Солардың жаңағы шығып жатқан спикерлер дейді ғой, сол кісілердің айтуына қарағанда енді барлық осы қатысушы мемлекеттердің жалпы халықаралық деңгейдегі мемлекеттердің барлығында сол проблемасы, қиындығы деп айтсақ та болады. Енді барлығы бір ортақ. Міне осы ортақ мәселені қазір талқылауда әр мемлекет, әр телерадиокомпания, әр хабар тарату желісі барлығы да өзінің ойын ортаға салып жатыр. Біз енді оны қазір бір тәжірибе алмасу деп қабылдамаймыз. Бізде бұл дәлірек айтсақ бір білім алмасуға ұқсап тұрған сияқты. Енді шыны керек, бұндай жиындар көп болмайтын болғаннан кейін біз көп нәрсе, көп жаңалық алып жатырмыз өзіміз үшін. Өйткені енді өз арада, өз еліміздегі радиостанцияларды біз білеміз жақсы, бірақ сыртқа аса қатты көңіл бөлмегеннен кейін қазір біз өзімізге сыртымыздан қарап отырмыз деп айтсақ та болады. Сонда менің бірақ бір түйгенім, түсінгенім, негізі біз Азия мемлекеттерінің арасында біз қалып бара жатырмыз деп айта алмаймыз. Тіпті басқа да дамыған мемлекеттердің арасында да біз енді керемет орында болмасақ та, бірақ жалпы бағытымыз дұрыс екенде біз көзіміз жетіп жатыр. Оған да біз шүкір дейміз. Бірақ жаңа өзіңіз айтқан әлеуметтік желіге байланысты, немесе ғаламтордың қарқын дамыған заманында дәстүрлі журналистика, ол тек қана радио ғана емес, ол мерзімді баспасөзде, ол телевидениеде, барлығы да кенде қалмас үшін біз не істеуіміз керек? Бірақ енді бұл радио қатысты болғаннан кейін әрине біз өз бағытымызда жұмыс істеуге қазір шамамыз келгенше тырысып жатырмыз. Енді біздің қазіргі жұмыс ол мұқият мына мықты мамандар тыңдау. Одан кейін әрине қорытынды жасау. Және де енді мемлекеттік радиостанцияларға шетелдік мамандар келіп экскурсия жасап танысып жатыр. Және де өте оң бағасын беріп жатыр. Соған қарағанда енді біз дұрыс бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Негізі алдымызға қойған мақсаттарымыз айқын, дұрыс. Оның үстіне біз жас мемлекетпіз. Дегенмен де енді жасыратыны жоқ, қаншама жыл бойы мысалы ең нағыз кері байланыстың бірінші ол көрсеткіші ол радионың тікелей эфирі болатын. Бірақ қазір әлеуметтік желілер алға шыққаннан кейін кішкене қалып қалатын да кездеріміз болады, оны мойындау керек. Бірақ біз не істейміз? Біз дәл осы желілер мен ғаламторды инструмент ретінде, механизм ретінде пайдалануымыз дұрыс шығар деп ойлаймыз. Және біз ғана емес, барлығымыздың шетелдік мамандарымыз да солай ойлайды екен. Біз осы жерде бір бірімізбен барлығымызда мәмілеге бір келіп жақсы бір әңгіме дүкен құрып жатырмыз деп айтсақ та болады. Рахмет көп көп, Сымбат Талғатқызы. Енді Әнуарбек, жалпы бүгінгі шараға Вьетнам, Үндістан, Қытай және арабтың хабар тарату арналарында өкілдері арнайы келген болатын. Олар осы Азия елдеріндегі радио жұмысын жандандыру, одан бөлек телевидение, мерзімді баспасөз, баспасөздегі осы бүгінгі таңда көтеріліп отырған басты мәселелерді бірігіп шешуге атсалсамыз деген пікірде. Әнуарбек, сұрағыңыз болса?
Әсель, түсінікті, мамандар радио жұмысын жандандыру керек деп отырғанында атап өттіңіз. Дегенмен, мәселені шешуде нақты ұсыныстар бар ма? Ол қандай ұсыныстар? Я, Нуарбек, сұрағыңыз орынды. Жалпы мамандар бірнеше ұсыныс білдірген болатын, соларға көшетін болсақ, жалпы алдағы уақытта радиодағы ақпараттық сараптамалық бағдарламаларды көбейту керек деп отыр. Өйткені қазіргі таңда көп елдерде осы радио былайша айтқанда әуен тыңдайтын плеер ретінде қалмау керек деп отыр. Сондықтан сараптамалық ақпараттық бағдарламалар санын көбейтуге кеңес берді. Сонымен қатар осы радиодағы сауатты, талантты жүргізушілердің қатарында көбейту керектігін тілге тиек етті. Ол үшін осындай бағдарламалар санын арттырған жөн деді. Енді жалпы айта кететін болсақ, шара ертеңде жалғасын табады. Онда радио жұмысы да ертеңде талқыланады. Бұдан бөлек медиа 20-20 атты тақырыппен тағы да семинар, конференциялар жалғасады деп отыр. Енді ол жайында жаңалықтарымыздың келесі топтамасында толығырақ айтатын боламыз. Басты ақпараттық арна қосулы болсын. Әнуарбек. Рахмет, Әсел. Құрметті көрермен, айта кетейік, тікелей байланыста әріптесім Әсел Тұмашқызы болатын. Біз жалғастырамыз. Астанада Азия медиа диалогы жалғасып жатыр. Форумның екінші күнінде Азия радиосы тақырыбына халықаралық конференция өтуде. Медиа нарық саласында Орталық Азияда тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған жиын семинар кеңес форматында өтіп жатыр. Ал шақын шетелден келген 100-ге тарта мейман радионы жетілдіру жайын жан-жақты талқылауда. Оның ішінде ерекше атап өтетін қонақ Үндістан радиосының бас директоры Фияз Шехриар. Ол басқарып отырған станцияның әлем бойынша 1 миллиардтай тыңдарманы бар. Сондай-ақ шетелдік мамандар контент құру бойынша шеберлік сағаттарын өткізбек. Жалпы бүгінге 4 сессия жоспарланған. Басқосулар кешке дейін жалғасады. Халықаралық ынтымақтастықты кеңейту бойынша бірқатар келісімдерге қол жеткізілді. Нәтижесінде біздің еліміздің өнімдері шет мемлекеттерге ілгерілетін болады және біздің қазақстандық мамандар әлемдегі медиа саласындағы озық тәжірибелерді бөлісіп, тәжірибе алмасуға осы келісімге қол жеткізілген елдерге баратын болады. Ресей Байқоңырдағы ғарыштық ұшырылымдарды қазан айына дейін тоқтатты деп хабарлайды РИА Новости ғарыш айлағының ақпарат көзіне сілтеме жасай отырып. Бұл кезең алдағы 3 айды, яғни шілде, тамыз және қыркүйек айларын қамтиды. Ал қазан айында Союз МС-10 кемесі ғарышқа жол тартпақ. Содан кейін Прогресс МС-10 жүк кемесі мен Мысыр спутнигін ғарышқа шығару жоспарланған. Жыл басынан бері Ресей ғарышқа 9 мәрте зымыран ұшырса, оның 5-і Байқоңыр ғарыш айлағынан көкке көтерілді. Ауғанстанның шығысындағы Джалалабад қаласында білім басқармасына шабуыл жасалды. Бұл туралы Толо Ньюз телеарнасы жергілікті басқарма ұйымына сілтеме жасап хабарлады. Қаскөйлер бірнеше адамды тұтқынға алған. Бұқаралық ақпарат құралдарының мәлімдеуінше бір адам қаза тапқан. Оқиға болған жерде тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Ал Пәкістанда теракт салдарынан 20 адам қаза тапты. Тағы 60 шақтысы түрлі деңгейде жарақат алған. Олардың барлығы жергілікті ауруханаға жеткізілді. Оқиға Хайбер Пахтунхва провинциясына қарасты Пешавар қаласында болған. Рейтер агенттігінің мәлімдеуінше жанкешті Авами ұлттық партиясының кезекті жиыны кезінде өзін жарып жіберген. Шабуылды әзірге ешқандай жергілікті лаңкестік топ мойнына алмады. Алайда бұқаралық ақпарат құралдары соңғы жылдардағы Пәкістан үкіметіне қарсы барлық шабуылды Талибан радикалдық тобы жасап келе жатқанын алға тартты. 2013 жылғы сайлаудан бастап бұл топтың негізгі қарсыласы Авами ұлттық партиясы еді. Сол уақыттан бері бірнеше көшбасшы мен саясаткер лаңкестік әрекет салдарынан көз жұмды. Айта кету керек, ресми деректерге сәйкес 2007 жылдан бері Пәкістанда жанкештілік және бомбалық жарылыстардан 2000-нан аса адам құрбан болды. Қазір қиын кезеңді бастан кешірудеміз. Шабуылдар жиі болып тұрады. Ал бұл оқиға кішігірім жиын кезінде болды. Жарақат алғандар ауыр халде ауруханада жатыр. АҚШ Қытайдан әкелінетін тауарларға 200 миллиард доллар баж салығын салады. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлады. Аспан асты елі Ақ үйдің бұл мәлімдемесіне қатысты жауап дүниежүзілік сауда ұйымымен бірге жүзеге асатыны туралы ескертті.
Мұнымен қоймай, Дональд Трамп өткен аптада 500 миллиард долларды құрайтын тариф енгізетіні туралы айтқан болатын. Әкімшілік өкілдері тауарлар тізімін жасауға 2 ай уақыт керек деп хабарлады. Еске сала кетейік, 6 шілдеден бастап, АКШ тарапы Қытайдан әкелінетін тауарларға баж салығын 25%-ға көтерген еді. Бұлар негізінен Қытайда жасалған 2025 технологиялық бағдарламасына үлес қосатын өнеркәсіп секторының өнімдері. Үндістан мен Оңтүстік Корея денсаулық сақтау, телекоммуникация, киберқауіпсіздік пен экономика салаларын дамыту мақсатында 11 келісімге қол қойды. Екі мемлекет тауар айналымын құнын 50 миллиард долларға дейін жеткізуді жоспарлап отыр. Сонымен қатар Оңтүстік Кореяның ірі Samsung Electronics компаниясы Үндістанның Уттар Прадеш штатында смартфон шығаратын зауытын ашты. Енді электрондық алыптың 10% өнімі осы жерде шығарылады. Ал алдағы 3 жылда бұл көрсеткіш 50%-ді көрсетуі тиіс. Бұл туралы бұқаралық ақпарат құралдары компанияның баспасөз қызметіне сілтеме жасап хабарлады. Айта кету керек, осыған дейін Үндістанда жасалған атты үкімет науқаны аясында смартфон компонентін құраушы өнім импортына баж салығын салған болатын. Жергілікті билік Үндістанды электроника өнімі орталығына айналдырып, бірнеше миллион жұмыс орнын ашуды көздеп отыр. Samsung компаниясын шын жүректен құттықтаймын. Оңтүстік Кореяның электроника әлемдегі алып мекемесінің зауыты Үндістанда ашылғанына қуаныштымын. Бұл жобаға бөлінген 276 миллион долларды құрайтын инвестиция тек Samsung-тың жағдайын жақсартып қана қоймай, Үндістан мен Оңтүстік Корея қарым-қатынасын нығайтады деп сенемін. Грузиядан келген тағы бар ақпар. Қостанайдың тобылы Еуропа лигасының ірікте ойындарын осы елде бастап, жергілікті Самтредиямен күш сынасты. Тбилисидегі Михаил Мески атындағы стадионға келген жұрттың қарасы мәз емес. Өйткені оларда кешегі мерген Мескидің бүгінгі шәкірттері футболды өндіріп ойнай алмайтынын білсе керек. Тобылдың сапында да грузин ойыншылар бар. Футболға қайта солар епті секілді. Рас Ника Квек Квескери мен Джаба Канкава бәленді ештеңе тындырған жоқ. Қайта өзіміздің жас таланттар қайрат көрсетті. Мысалы, қостанайлықтарға жеңіс әкелген жалғыз голды матчтың 95-ші минутында 22 жастағы Максим Федин соқты. Енді қарымта кездесу 19-ші шілде күні Қостанайда өтеді. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Арнай эфирінде қайта жүздескенше.